Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаменттің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жақыныңа жанашыр бол. Полиция қызметкерлері азаматтарға көмектесіп қана қоймай, оларды қиын жағдайлардан құтқаруда. Жол қателіктерді кешірмейді. Жыл басынан бері облыс жолдарында 20-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Үлгермей қалды. Ломбардқа ұрлыққа түскен күдікті қылмыс орнында қолға түсті. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Жаңа жыл басталғалы бері Жетісудың тәртіп сақшылары өздерінің қызметтік міндеттерін мінсіз атқарумен қатар игі істерге ұйытқы болумен ерекшеленуде. Ең бастысы бұл туралы олардың өздері немесе басшылығы емес, болған жайтты телефонына түсіріп, алғыстарын білдіріп, әлеуметтік желіге жүктеген тұрғындар айтуда. Бұл отбасы мерекелік күнде үш баланы үйде қалдырып, дәріханаға жылдам барып келуге шешім қабылдаған. Қырсыққанда қымыраны ридінемекші, жылдам оралуға қиынға соқты. Тоқтап қалған көлік қайта оталғысы келмеді. Жақын маңнан өтіп бара жатқан патрульдік полицейлер мән-жайды сұрап, жағдайдан шығуға көмектесті. Патрульдік полиция қызметкерлеріне отбасымыздың атынан алғысымды білдірем. Кішкентай балалармен үйде анам ғана қалған. 15 минутта барып келеміз деп ойлағанбыз. Көлік бұзылып қалды. Тәртіп сақшылары бірден тоқтап көмектесті. Іле ауданының тәртіп сақшылары тағы бір жүргізушіге көмектесті. Лада Гранта жүргізушісі техникалық көмек көрсету үшін патрульдік полицейлердің көмегіне жүгінді. Тәртіп сақшыларының меңгеруі міндетті, көлік жүріндей алу қабілеті жолда қалған жүргізушіге қол үшін беруге мүмкіндік туғызды. Ал әрі экипажда болатын құралдар жиынтығы темір тұлпарды жүргізуге сеп болды. Полицейлер Талғар ауданының да жүргізушісін жолда қалдырмады. Оның мерседесінің жанар жағармайы таусылған еді. Жол бойында қаңтарылған көліктегілердің жағдайын сұрауға тоқтаған полицейлер аязған мұздаған жүргізушіге көмек қолын созған. Көлігін сүйреп жанар жағармай құю бекетіне жеткізген. Қиын шақта қолдау көрсеткен тәртіп сақшыларына риза болған тұрғын хат жазып Талғар ауданы патрульдік полиция ротасына алғысын айтты. Біздің тікелей міндетіміз азаматтардың тыныштығын қорғау. Осы мақсатта күн сайын өте үлкен жұмыс атқарылады. Қылмыстарды ашумен қатар, біздің қызметкерлер қиын жағдайға тап болған азаматтарға кез келген көмегін көрсетуге дайын. Егер сіз қиын жағдайға тап болсаңыз, және мәселені өзіңіз шешуге мүмкіндігіңіз болмаса, жақын маңдағы полицейлердің көмегіне жүгіне аласыз. Олар қолдан келгенше қажет көмекті көрсетеді. Қапшағайдағы полицейлердің қырағылығы бір адамның өмірін сақтап қалды. Тиісті әкімшілік учаскені автопатрульдеу кезінде олар көпір астында қозғалысы жатқан адамды байқаған. Кейінірек оның жақын маңдағы саяжайларға бара жатқаны және жылыну үшін ішімдік ішкені анықталды. Алайда мүмкіндігін ескермей ол суықта қалған. Денесі қатты мұздаған. Дер кезінде тәртіп сақшылары байқамағанда соңы қайғылы аяқталуы мүмкін еді. Жаңа жыл басталғалы күн сайын түрлі жол көлік оқиғалары туралы мәліметтер көптеп түседі. Арнайы жедел қызметтердің ескертулеріне қарамастан азаматтар жолға шығады. Ал табиғаттың тосын мінезі жүргізушілерге біресе көктайғақ, ал енді бірде қалын қар мен көзге түртсе көрінбейтін тұман ұсынып, жол қиындығымен сынайды. Жыл басынан бері Алматы облысында 20-дан астам жол көлік оқиғасы тіркеліп, әртүрлі дене жарақаттарын алғандар бар. Талдықорған көшелерімен күн сайын мыңдаған автокөлік жүйткейді. Кейбір көлік жүргізушілері апаттық жағдай тудыруға бейім екені анық. Бұл көбінесе жол көлік оқиғасына әкеледі. Қыс мезгілінде бұл жағдайлар айтарлықтай көп болатыны бесенеден белгілі. Жылдың басынан 20-дан астам дене жарақатымен байланысты жол көлік оқиғалары орын алғанына байланысты сіздерден ауа райының күрт өзгеруіне байланысты облыс автожолдарының жекелеген учаскелерінде көк тайғағына байланысты жол жүргізушілер жол ережесін сақтауды және сіздерден жылдамдықты асырмауды сұраймыз. Жолға шыққан кезде ауа райының қолайсызығына қарап үйде отыруларыңызды сұраймыз сіздерден. Жол көлік апаттарының негізгі себептері бұл жолдағы жүргізушілердің жауапкершілігінің төмендігі, жылдамдық тәртібін сақтамау және қауіпті маневрлер жасау. Бұл автобус жүргізушісі жол жүру ережесін өрескел бұзды. Бағдаршамның қызыл түсіне өтті. Заң бұзушылыққа бейжай қарамайтын азаматтар болған оқиғаны бейне жазбаға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеген. Өз кезегінде полицейлер тәртіп бұзушыға айыппұл салды.
Көшені қалай болса солай кесіп өтетін жаяу жүргіншілер де жол апаттарына себепкер болады. Өйткені қыстың күні ақырын келе жатқан көліктің өзін бірден тоқтату мүмкін емес екенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Тәртіп сақшылары жол жүру ережесін сақтамайтын жүргізушілерге қарсы күреске автоматты жүйелерді жұмылдыруда. Қозғалысы қарқынды автомагистральдарда автоураган жүйесінің қосымша 20 бекеті орнатылды. Қазір 46 стационарлық кешен жұмыс істеп тұр. Олар қазақстандықтар үшін жақсы мәлім, сергек камераларынан еш кем емес. Автоураган камералары іске қосылған сәттен бастап 46 мыңға жуық жол қозғалысы ережелерін бұзу дерегі тіркелді. Орнатылған бекеттегі ақпараттар автоматты түрде процессинг орталығына түседі. Ол жерде әкімшілік құқық бұзушылықтардың бірыңғай тізілімімен интеграция жасалады. Осыдан кейін әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері бұл деректерді өңдейді. Содан соң ғана жүйе тәртіп бұзушылардың мекенжайларына айыппұл туралы нұсқама жібереді. Хабарымызды жалғастырайық. Жамбыл ауданында әзілдеп көлік ұрлаймын деп басы дауға қалған әзілкеш мас тұрғын ұсталды. Полиция бөліміне Қайназар ауылының 40 жастағы тұрғыны хабарласып, дүкендерінің бірінің алдына қойған Volkswagen Golf көлігін белгісіз біреудің ұрлап кеткені туралы арызданған. Ұрланған көлікті жедел іздеуге кіріскен тәртіп сақшылары қолды болған көлікті оқиға орнына жақын маңнан тапты. Көлік ішінде ішімдікке сылқия тойып алған 37 жастағы жергілікті тұрғын қаннен қаперсіз сұйықтап жатқан еді. Есі жиналған азамат полицейлерге көлікті дүкен алдында ашық-шашық тастап кеткен танысына қалжыңдағысы келгендіктен алып кеткенін түсіндірді. Енді ер адам тек ұрлы үшін ғана емес, масаң күйде көлік жүргізген үшін де жауапкершілікке тартылмақ. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-ші бабына сәйкес көлік құралын жымқыру мақсатынсыз заңсыз иелену дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ер адам сәтсіз әзілі үшін заң алдында жауап беретін болады. Оқиғаның мән-жайы толық анықталғанша ол тергеу изоляторына қамаққа алынды. Алматы облысының полиция департаменті әр істі ойланып, заңға қайшы әрекет етпеуге шақырады. Өйткені кез келген заңсыз әрекет үшін жауап беруге тура келеді. Қылмыстардың ашылу көрсеткіші 70% құрады. Қабылданған шаралар арқасында іздеу жарияланған 308 азамат табылып ұсталды. Ауыр қылмыс түрлерін ашу бірнеше есеге артқан және бұл мәселе облыстық полиция басшылығының тұрақты бақылауында екенін атап өткен жөн. Қасақана кісі өлтіруге қатысты бұрын жасалған 30 қылмыс аймақтағы мақсатты жұмыстың арқасында ашылды. Биылдан бастап бұл бағыттағы жұмыс тек күшейтілмек. Іске аспай қалған қылмыс. Алматы облысының полицейлері ломбард қауырлыққа түспек болған күдіктіні оқиға орнында ұстады. Алтын Орда базарының күзетшілері Қарасай ауданының полиция бөліміне хабар беріп, базар аумағында орналасқан ломбардтың дабыл тетігі іске қосылғанын айтқан. Ломбардтың сыртынан қарап олар кіретін есіктің бұзылғанын және біреудің ішке кіргенін анықтады. Оқиға орнына жедел жеткен патрульдік полиция инспекторлары ломбард иесімен бірге үй-жайды тексеру кезінде қораптардың артына тығылған ер адамды ұстаған. Күдікті бұған дейін бөтеннің мүлкін ұрлаған үшін сотталған Шығыс Қазақстан облысының 32 жастағы тұрғыны болып шықты. Аталған дерек бойынша 24-ші бабы арқылы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша, яғни қызметтік үй-жайға кіріп, ұрлық жасауға оқталу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу барысында күдіктінің осыған ұқсас басқа да ашылмаған қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріледі. Алматы облысында заңсыз онлайн казино желісін ұйымдастырғандар сотталды. Талдықорғанда, Жаркентте және Балпық би кентінде ойын бизнесін ұйымдастырған үшін үш кәсіпкер кінәлі деп танылды. Жедел шаралар нәтижесінде заңсыз айналымнан 70-ке жуық ойын жабдығы тәркіленді. Заңсыз казиноның жалпы алғанда 134 миллион теңге табыс тапқаны анықталды. Сотталушылар казиноны заңды букмекерлік кеңсе ретінде ұсынғаны белгілі болды. Талдықорған қалалық соты казино иелерін 4 жылға шартты бас бостандығынан айырды. Жақындағана Қапшағай қаласында арнайы рейдтік іс-шаралар барысында коронавирус індетінің жаппай таралуының алдын алуға бағытталған карантиндік шектеулерді ескермей заңсыз жұмыс істеген казино қызметі әшкереленді. Полиция келген кезде ойын залдарында 60-ға жуық адам болған. Карантиндік шараларды бұзған үшін казино иесіне 900 мың теңгеден астам айыппұл салынды. Қапшағай қаласы өзінің казинолармен ғана емес, сонымен қатар әртүрлі балық түрлері мол су қоймасымен де танымал. Міне осы балықтар жылдың кез келген уақытында тыйым салынғанына қарамастан,
балық аулаумен айналысатындар үшін оңай олжаға айналады. Табиғат қорғау саласындағы бұзушылықтарды болдырмау мақсатында Қапшағай су қоймасында тұрақты рейдтер жүргізіледі. Табиғат қорғау полициясы балық шаруашылығы инспекциясының өкілдерімен бірлесіп тексеру жүргізуде. Су қоймасындағы мониторинг нәтижесінде өткен жыл 7 қылмыстық іс қозғалған, 68 әкімшілік хаттама толтырылған. Сонымен қатар сала мамандары халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Балықшыларға мұздағы қауіпсіздік ережелері жазылған жадынамалар таратылуда. Балық аулаушылар көл үстіне шыққанда тазалықты сақтау, көлік құралдарымен мұз үстінде жүрмеу, сондай ақ өзінен кейін тұрмыстық қалдықтарды қалдырмау қажеттілігін естен шығармаған абзал. Табиғат қорғау заңнамаларының талаптарын қатан сақталуы сұраймыз. Біз табиғат анаға қамқорлық танытуға шақырамыз. Пранкерлемнен әзілкештер түрлі талқылау мен әңгімелерге арқау болғаны рас. Тәртіп сақшылары кейбірінің әрекетінен құқық бұзушылықтарды байқады. Қапшағай полицейлері жақында пранк түсіруге шешім қабылдаған 31 жастағы жергілікті тұрғынды ұстады. Әзіл үшін ер адам жаяу жүргіншілер өткеліне тоқтаған көліктің үстінен жүгіріп өтті. Осылайша өзгелерді сыйламай, қоғамдық тәртіпті бұзатын әрекеттер жасады. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 434-ші бабына сәйкес ұсақ бұзақылық дерегі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Қазіргі уақытта жиналған әкімшілік материал процессуалдық шешім қабылдау үшін қалалық сотқа жіберілді. Бұған дейін желіде ер адамдардың бір көліктің алдыңғы әйнегін күлпаршасын шығарып сындырған бейне жазбасы тараған болатын. Ол кезде де пранк екенін полицейлер анықтаған. Ұсталғандардың айтуынша олар істеген әрекеттеріне өкінеді, тек парақшаларына жазушылардың санын арттырып, беделдерін көтеріп, сосын көліктің әйнегін жөндегілері келген. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, төменде көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.